Қаражанбас кен орындағы су тұшыту зауыты енді тәулігіне 17 мың текше метрге дейін су өңдей алады. Бұл өндіріс үшін ғана өңірдегі ауыз су тапшылығын шешуге мүмкіндік береді, дейді мамандар. Жаңа зауыт көпсатылы тазалау технологияларын қолдана отырып, леспе қабат суын қайта өңдейді. Мұнаймен бірге өндірілген су тұшытылғаннан кейін кен орнында техникалық мақсатта, яғни бұл өндіру үшін қолданылады. Зауытта бүгінге дейін 6,4 миллион текше метрден аса су тұшытылған. Экологиялық тұрғыдан да, техникалық тұрғыдан да өзімізді қабат суын қамтамасыз етіп, яғни тиімді пайдаланып жатырмыз деп айтуға болады. Біз бұл Қаражанбас мұнай мекемесінде серіктесіміз бар, Сити компаниясымен бірлесіп жасалған жоба. Қаражанбас мұнай кен орны осы кезге дейін тәулігіне 21 мың текше метр су тұтынып келді. Ол су Еділден, Астрахан, Маңғыстау құбыры арқылы келіп жатыр. Жаңа зауыт іске қосылған соң бұл көрсеткіш 21 мыңнан 5 мың текше метрге дейін төмендейді. Заманауи технологияға сәйкес салынған зауыт. Себебі бұл неге жақсы технологиялар болу керек? Себебі біз ол суды буға пайдаланып жатырмыз ғой. Кірердің алдында бірнеше өзі автоматтарылған счетчиктер бар. Солар қарайды, минерализацияларды, мұнайдың болмауы судың құрамында. Бұдан басқа күніне 3 рет арнайы пробалар алынады. Мен бөлек Қаражанбас мұнайдың өндіріс көлемін арттыруына да септігін тигізді. Сондай-ақ Астрахан Маңғышлақ магистралды құбыры арқылы келетін суды өңір халқының қажеттілігіне жаратуға мүмкіндік берді. Сондықтан жаңа зауыттың тек кен орны үшін ғана емес, облыс үшін де әлеуметтік маңызы зор. Жақсыбек Кемал, Ақсындар Табылды, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Маңғыстау облысы.